Бақыт Базарбекұлы болам. Қазақстан Республикасы Суретшілер Одағының мүшесімін. 1989-1994 жылдар аралығында Абай атындағы мемлекеттік университетінің көркем сурет графика факультетін бітірдім. Осы кезден бастап шығармашылық жолына түстім десем де болады, өйткені ұстаздарым Баймұрат аға, Оспанов, Ерболат аға Кесемесов, Жеделов Құрманғазы, Акашев Құрманғазы деген сынды жақсы ұстаздарымнан тәрбие тәлім алдым. Қазіргі уақытта Жетісу университетінің шығармашылық кафедрасында сабақ беріп жүрмін. Так, балалар, бүгінгі өтіп жатқан сабақтарыңыз бізде портрет жанры ғой, өздеріңіз білесіздер. Ең бірі салған кезде жалпылама жазып аламыз. Жалпылама жазғанда үлкен-үлкен көлеңкелерді, шекенің көлеңкесі, беттің көлеңкесі, үлкен-үлкен көлеңкелерді табамыз. Ал екіншіден, ары қарай жалпыдан жекеге көшеміз ғой. Оны өздеріңіз білесіздер, иә? Қазіргі университет қабырғасы сабақ беріп жатқан адам бірінші курстың білімгерлері келеді. Ең бірінші біз натюрморттан бастаймыз ғой. Алма салдырамыз. Алмадан кейін ақырындап портретке көшеміз. Екінші, ну, кескіндемеден. Сол кезде портрет жазып жатқанда, басына алманы жазып жатқанда айтады: "Мынау не деген қиын сабақ. Кескіндеме деген біз алманың формасын шығару қалай қиын" деп. Сол портретке келгенде олар айтады: "Алмамыз айбет екен ғой, салып отырған" дейді. Мен айтам, сендердің жұмыстарың ары қарай қиында береді. Келесі жылы жанрлық бір картина жазатын болсақ, сендердің портреттеріңіз айбет. Ол сендердің кәсіби өскендерің балалар деп мақтап бәрін отырамыз. Ешқандай жұмысқа қызықпаса, сол алманы салып жатқанда қандай қиын болды, кейін де сол алма қиын болып қала береді. Ал егер бір жылдан кейін алмасы оп-оңай шығып жатса, ол яғни кәсіби өскені өз баланы. Соған қарап балалардың көзінің оты бар. Балалар біздің артымызда әлі де осындай бейнелеу өнерін жетілдіретін ұрпақ тәрбиелеп жатқанымызға қуанам кейде. Жетісу өңірінде суретшілер көп, соның бірі Бақыт. Өз ісінің қас шебері, еңбегі өте зор. Шәкірттері де көптеген халықаралық, республикалық, облыстық байқауларға, көрме байқауларға, симпозиумдарға қатысып өнерлерін шыңдап келеді. Қоғамда қазір өз орындарын тауып, әр салада, әр бағытта жұмыс атқарып жатқан жайы бар. Шығармашылығына келетін болсақ, Бақыт портрет жанрында көптеген біздің ұлы тұлғалардың бейнелерін жазып, сомдап, керемет дүниелер көрсетіп келеді. Болашақта өзінің шығармашылығымен бізді әлі де қуантады деп ойлаймын. Суретшінің бір мақсаты, менің ойым, әр заттан, қарапайым заттың өзінен, мысалы табиғаттан болсын, әдемілікті, сұлулықты көру керек. Осыны өзінің ойымен, өзінің түсініктілігімен жай ғана қарапайым халыққа жеткізе білу. Мен өзім біраз домбыра шертетінім бар. Домбыраны шертпей біраз уақыт жүрсеңіз қолдарыңыз қатып қалады деген музыканттарда выражение бар, қолымыз қатып қалды деп домбыра шертілмей. Сурет салғанда да суретті біраз уақыт 3-4 күн қылқыламды ұстамай кетсеңіз де біздің де қолымыз қатып қалатын сияқты, суретіңіз жазылмай жұмыс істемей қалатын сияқты болып көрінеді. Күнде-күнде істеп отырсаңыз сол кезде бір үлкен нәтижеге жете ме деп ойлаймын. Бұның бәрі үлкен еңбектің арқасында келеді. Содан кейін шеберлікке жету үшін бір адамның өмірі аз ба деп ойлаймын кейде. Өйткені жұмыс жасаған сайын өзіңнің кейде түк білмейтініңді сезесің де. Сондықтан да ұстаз болғаннан кейін ба, немесе суретші болғаннан кейін ба, қалай жұмыс істейсің солай үйренесің. Біздің ұрпақ енді келер ұрпақтар арасында
алдында зор, орасан зор жоопкерчилик міндетін аткарады. Сонда билгенден кийин өзүңнүн бар билгениңди, бар өнөрүңдү билимгерлерге берсем бе деп жүрөм. Кейде ана балаларга урсатым да бар. Осында босқа жүрмей билим албасаңдар, кейин өздөрүң керек болот деп. Сонун түшүнөт көбүсү. Соған өзім ризамын. Кейбір айтады, ағай, біз сабақтан тыс уақытта келіп жұмыс істейікші. Кейбір тапсырмаларды түсінбей отырмыз, соны кішкене жасап, аудиториядан шықпайды мен. Таңертеңнен кешке дейін бір группалар келіп атады, кейбірлер бір группалар кетіп атады. Но кейбір студенттерім, білімгерлерім таңертеңнен кешке дейін менің қасымда жүреді. Аудиториядан шықпай, суреттерін салып өте қызығушылығы өте мол. Бұны мен ойлаймын, қазіргі таңда жаңағы білікті маман болып шығу үшін басқа жерге барып жұмыс дегенде де өздеріне бұл қазіргі сабақ алып отқан бастарына құйған білімдері кейінгі өмір жолдарына керек болады деп те түсінемін. Бұл менің шеберханам. Шеберханымда кішігірім портреттік топтама мініп тұр. Бүгін сіздерді осы портреттік топтамамен таныстырып өтсем бе деп отырмын. Менің енді өзім айналысып жүрген осы портрет жанры болғаннан кейін осы портрет туралы біраз айтып кетпекшімін. Осы портреттік жанрмен жұмыс істеп келатқаныма біраз уақыттан көп болды деп айтсам да болады. Енді 30 жылдан асқан шығар, мен 600-ге жуықтай портреттер жаздым. Сонда әлі күнге шейін сол портрет өнерін жетік меңгермеген сияқтымын өзімеш. Өйткені жұмыс істеген сайын жаңа бір өзіңе жаңалық ашасың. Жұмыс істеген сайын жаңадан бояудың сырын білесің. Енді айта берсе, барлығы еңбектің арқасында келеді деді. Кейде менің осында бір шәкірттерім келіп отырады, немесе шеберханама. Басқа да бір актерлар келіп отырады. Сонда кейде маған қарап отырып, бақыт не бүгін шабытым жоқ болып отыр ма суретке деген дейді. Мен күлем, мен ойлаймын, шабыт деген әншілерде болатын шығар енді. Көпшіліктің алдында шыққанда ән айтқысы келіп кетеді шабыт ұстап. Немесе күйшілерде болатын шығар. Түнде бір қатты ойға шомған кезде отырып күй шертетін. Немесе жазушыларда болатын шығар. Түн ортасында оянып кетіп түс көріп, немесе күндіз бір жерде келе жатып ойына бірден кезде соны жазып алатын бір. Шабыт деген соны айтсам, бізде суретшілерде шабыт деген сөзді мен өзім шабыттанып тұрып жұмыс деген уақытым болған жоқ негізі. Бұның бәрі көп еңбектің арқасында осындай бір деңгейге көтерілуге болады. Енді осы портрет топтама ең бірінші портрет сіздермен таныстырғым келіп отырғаны Құнанбай Өскенбайұлының портреті. Бұл кісінің портретін жазбас бұрын интернет желісінен, ғаламтор желісінен көп іздедік, ешқандай фотосы сақталмаған. Содан кейін енді ел аузындағы жаңа көзінің несі бар деген ақауы болды деген суреттемесін бәрін жинап эскиз жасап көрді. Бұған эскизге себепші бірінші жұмыс мына артымызда тұрған Сағындық ағама бардым. Сол кісінің эскиз ретінде портретін жазып отырдым. Сол кісі мені сұрайды да, немене керек? Егер Құнанбай ағаның суретін салғым келіп жүр, сіз соған келтіріп жазсам ба деп ойлап едім. Бұл кісі айтады да, Құнанбай ағаның суреті менде бар ғой дейді. Фотосуреті бар ма десем, бар дейді. Содан іздеп жүріп фотосуретін қалай, қайдан алдыңыз десем, бұл кісі Құнанбай кинофильміне түскен, сол кезде Жол жақсысының екеуі. Екеуі дос, Құнанбай ағаның шөбересінің үйіне барады ғой. Шөбересі ма, неменесі ма оны. Үйіне барып, сол үйінен көрсеткен екен, сол жерде Сағындық ағам зақындап телефонына түсіріп алған, сол суретін маған берді. Бұл портретті Абай Құнанбайұлының 150 жылдық мерейтойына үлкен конкурс болып, соған дайындап жаздым мен. Жазып жатқан уақытта
Өздеріңіз көріп оқып тұрғандай, көзінің ақауы бар екен, рас екен. Сонымен шынайы өмірдегі түрі осылай дүниеге келді десем де болады. Портрет сол уақыттағы киім үлгісі қандай болды? Бұл енді 1840-шы 46-шы жылдары осы біздің қазақ жерінен Санкт-Петербург қаласына делегаттар болып барады. Сол жерде Александр деген суретші киім үлгісімен портреттерін акварельмен жазып шыққан екен. Сол жерден киім үлгілері қандай болды? Семей өңірінде қазақтардың киім үлгісі қандай болды? Жетісу өңірінің қазақтардың киім үлгісі, Атырау жақтың, Ақтау жақтың киім үлгілері қандай болды? Сол Александрдың салып кеткен суреттерінен көріп отырмыз. Сол уақытта киім үлгісін келтірдім. Соны Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романындағы Құнанбай ағаны бәрімізге сондай бір жауыз, қатыгез деп көрсетті ғой. Мен портретін жазып отырып, оған керісінше бұл сондай ақылды, сондай данагөй, сондай бір керемет адам болғанын өзім сезіндім мысалы жазып жатқан кезде. Енді жазу себебінде барлық суретшілер Абай Құнанбайұлын бәрі жазды ғой. Абай Құнанбайұлының көп деген образдары бар. Ол кісінің фотосуреттері де бар. Ал енді ол кісінің әкесі Құнанбай Өскенбайұлының портретін әлі ешкім жазбаған шығар деп, нақты өзінің шынайы түрі қандай болды, соны жазып шықтым. Келесі ұсынып отырған жұмысым Адресова Алихан апайымның портреті. Бұл кісі енді Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткер, құрмет орденінің иегері. Осы кісінің портретін бұрыннан өзім жазғым келіп жүреді. Өзінің рұқсатын алып портретін жазып шықтым. Портретін жазып шығу себебім осындай үлкен тұлғаларды Жетісу өңірінің кино және театр актерларының бәрін жазып келесі ұрпаққа аманат етіп қалдырғым да келді. Енді портреттік өнерді жазу суретшілер арасында ең қиыны ма деп ойлаймын өзі. Көп жанрлардың ішінде жаңағы натюрморт жанры, пейзаж, портрет деп жанрларға бөлінеді, тарихи жанр. Осы ең қиыны осы портрет жанры ма деп ойлаймын, өйткені портретті жазған кезде адамның ішіндегі не только тұлғаны көрсету, өзінің жан дүниесін де аша білу керек деп ойлаймын. Ол кісі өмірде немен шұғылданып жүр, өмірге қызығушылығы қандай, осының бәрін адамның бет бейнесінде келтіру өте қиын. Сондықтан да осы портрет өнері мен үшін де өте қызықты. Кейбір адамдардың сызбамен ақ жазып бастағанда көріне бастайды, құсай бастайды. Кейбір адамдардың жан дүниесін ашу үшін, жаңағы портреттік ұқсастығын табу үшін де өте қызықты. Ең соңғы нүктесін, ең соңғы штрихті бермейінше адам құсамай тұратын сияқты болып тұрады. Кейбір адамдармен сөйлескен еді өзі тез сөйлесіп кетеміз. Кейбір адамдардың тілін табу үшін де біраз уақыт керек қой. Кейбір адамдармен тез тіл табысып кетеміз. Соны портрет жазғанда да сондай қызықты бір не кездеседі өзі. Енді суретшілік өнер деген ол өзі адамды тәртіпке баулайды ғой. Өйткені талант тек қана 5% болады. Қалған 95% бізде еңбекпен келетін өнер жолы болып саналады. Жұмыс деген сайын өзің қателіктерін көре бастайсың. Жұмыс деген сайын отырып жұмыс дегенде өзінің шеберлігін шыңдалады. Біраз суретті қалай салу керек екенін, қалай жасау керек екенін өзің әлі күнге шейін, шынымды айтсам, әлі күнге шейін үйреніп келе жатырмын. Европада негізі кескіндеме өнері сол жақтан басталды. Голландиядан, Фламандиядан басталды деген фламандық суретшілеріміз бар. Сурет өнері, оның ішінде кескіндеме ағымы өте көп болғандықтан, бұлар көрермендерге де әртүрлі болып көрінетін сияқты. Мысалы, басында реалистік суреттер ғана болса, артынан кейін импрессионизм кетті, минимализм кетті, кубизм, сюрреализм. Осының бәрі неше түрлі ағымдар болып көп салаға бөлініп кетті. Мен өзім нақты білетін 45 саласы бар.
Onun bәрін қазір айтып жатпай қояйын. Енді бір шетінен мен осы портретке жақын портрет жанрында жұмыс істеп жүргеннен кейін маған ол жаңа абстрактылық суреттер, бұған енді келіңкіремейді. Маған Пикассоның бір айтатын сөзі ұнайды. Өзі 90 жылдық жасында тойында былай деп айтқан. Мен өзімді суретші деп санамаймын дейді. Қазір мен байлардың көңілін аулап жүрген жай ғана суретшім дейді. Өзімді атақты суретші деп санай алмаймын дейді. Өйткені мен жасағаныма бәрі қызығады дейді. А бірақ ол маған ұнамайды. Түнімен әйтеуір бірдеңке жазып тастаймын, өзім түсінбеймін не жазғанымды дейді. Бірақ ол бай адамдарға қатты ұнайды әйтеуір. Сондықтан да мен өзімді суретші санамаймын дейді. Мен оған да келісемін, өйткені реалистік сурет әр кезде де әрқашан да өз тартымдылығымен, өзінің әдемілігімен, өзінің сұлулығымен тәнті ететін. Кейде халықаралық пленерлерде кешкісін әңгіме айтқанда суретшілердің ең жақсы көретін темасы осы тарихи тема деп ойлаймын мен. Өйткені сол жерде тарихи тұлғаларды жазған кезде оның аттың әбзелдері қалай болды сол уақытта, сол заманда. Киім үлгісі қандай болды, қару-жарақтарының үлгісі қандай болды. Мысалы, сақ дәуірінің қару-жарағы басқаша, одан кейін бергі мына қазақ хандығы құрылған кезде қандай болды қару-жарақтары, аттың әбзелдері қалай өзгерді. Осыны біз зерттеп отырғанда жасаймыз. Мысалы, бір картинаны жазсақ, артынан жаңағы комментарий дейді ғой қазір. Комментарийді айтып атады. Ол заманда ондай қылыш болған жоқ. Ана жерде қылыш табыста. Біз суретшілер бір-бірімізге сондайды айтып отырамыз. Ол заманның бөркі анандай болған жоқ. Дажана киіміндегі оюлардың өзі де бұрын қазақ атамызда үлкен мағына білдірген. Мысалы, ерлердің шалбарына салынатын ою үлгісі шапанға салынбайды, бас киімге салынбаған. Міне осындай қызықты әңгімелерді айтқан жоқ сөйлейміз суретшілермен отырып. Қазір енді балаларға сабақ беріп жатқанда осының бәрін айтып түсіндіруге тырысам. Балалардың осыған қызығушылығы кейін өзінің жазып жатқан картиналарына немесе басқа да дизайнер болып жұмыс істеп жатқанда да осы қазіргі алып жатқан білімдер өте керек па деп ойлаймын. Сондықтан да қазіргі балалардың осы өнерге деген қызығушылығы бізді шетінен қатты қуантады. Суретшілермен қатар мына өнертанушыларды да оқытады ғой. Өнертанушы деген ол мына суретшілердің жазған жұмысын елге таныстыру. Біздің кейде өзіміз білмейміз не жасағанымыз. Білеміз ғой не жасап жатқанын, бірақ қалай жасадық, не себепті олай жасадық. Мына өнертанушылар біздің картиналарды, біздің жазған жұмыстарымызды айтқан кезде өзімізді бір керемет суретші екенбіз деп сезінесің де, өнертанушының айтқанынан кейін. Суретшілерде бір не бар? Бір ұстазым болды. Болат Бек аға. Кім еді? Ой, Болатын болып қалдым. Болат аға. Искусствовед болатын мақ. Сонан мен суретімге мынаны неғып бүйтіп жасадым дейді де, мен енді айта алмаймын ананышы. Сонан айтады, бақытты суретші деген ит сияқты дейді де, бәрін түсінеді, бірақ соны жеткізіп айта алмайды ғой деп. Сол сияқты мен жеткізіп айту бізде суретшілер өте қиын. Біз мына картинамен көрсетеміз ғой жан дүниемізді. Қазіргі таңда енді балалар соны жоғары оқу орнында жүріп білім алып алғанды терең өз дайындықпен келіп жатыр қазіргі таңда. Өйткені түсіне түсті, кейін жұмыс жасау үшін білім керек. Білімді болу қазір ең мықты, ең керек дүние. Соған өзім балаларын түсінгенде өзім ризамын. Әрине, бізден кейінгі ұрпақ өзіміздің тарихымызды ұмытпай, өзіміздің қандай болғанымызды ұмытпай осыны суреттей білсек, кейінгі ұрпаққа осыны жеткізе білсек, біздің ұрпақ әлде Қазақстанның атын шығаратындай үлкен-үлкен азаматтар болып шыға ма деп ойлаймын.